сонымен бензиннің жылдық импорты 94%-ке процентке қысқарып 16700 тоннан ұқырат. ал экспорт бір жылда 11 есе артқанымен оның көлемі әзірге шамамен 666 тоннаға жеткен энергетика вице министр махамбет Дос Махамбетовтың айтуынша шілде айында қырғызстанға қазақстан бензинінің алғашқы тоннасы жеткізлет. осы жылдың мамыр айында елімізде сұранысы ең жоғары ай 92 маркалы бензиннің жылдық бағасы шамамен жеті процентке түсіп литріне жүз қырық жеті теңге алты тиынға дейін арзандады аи тоқсан бес тоқсан алты бензині үш бүтін оннан сегіз процентке арзандап литріне жүз алпыс сегіз теңге алты тиынға дейін түсті аи тоқсан сегіз бензинінің бағасы шамамен үш жарым процентке құлдилап литріне жүз сексен алты теңгеге дейін төмендеген қазіргі таңда қазақстанда аи тоқсан екі және аи тоқсан бес бензиндерінің профициті байқалып отыр бұл мұнайшылар үшін жағымды жаңалық болмаса да халық үшін жақсы дейді энергетика министрі қанат бозымбаев energy pрom порталының хабарлауынша батыс қазақстан облысында теректауданының алғабас кентінің жанында қазақстандағы төртінші мұнай өңдеу зауытын салу жоспарланып отыр жоба құны 420 миллион ақышы доллары жаңа зауыт шикізатты қарашығанақ кен орнынан алады инвесторлар жаңа зауытты екі жылда салып 2020 жылдың аяғына дейін іске қоспақ ал қашағандағы мұнай өндірісі тәулігіне 450 жүз елу дейін жетуі мүмкін бұл солтүстік каспий операциялық компаниясының басқарушы директоры ричард хоуф хабарлады оның айтуынша алдағы уақытта газ айдайтын қосымша компрессор мен нысандардың арасына қосымша құбырлар орнатылады қашаған мұнай кен орнындағы нысандарды алғашқы күрделі жөндеу кезінде нгок бірқатар жобаны іске асырды әрі теңіз кешеніндегі газды айдау жүйесінің модификациясын өзгертті кешендегі компрессорлар жаңғыртылды соның арқасында газ айдау көлемін арттыру және мұнай өндіру көлемін тәулігіне 400 жүз баррельге дейін жеткізу мүмкіндігі туды қазақстан үкіметі мақұлдаған осы шаралар мұнай өндіру көлемін тәулігіне 450 жүз баррельге дейін жеткізуге мүмкіндік береді алдын ала деректер бойынша қазақстан мен еуразия экономикалық одағы елдері арасындағы тауар айналымы 2019 мың жылдың алғашқы үш айында 6 миллиард 125 млн 800 миллион сегіз мың ақш долларын құрады бұл өткен жылғы кезеңмен салыстырғанда небәрі нөл бүтін оннан бір процентке артық деп хабарлайды ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті мәселен есепті кезеңде қазақстан одақтас елдерге бір миллиард сегіз жүз миллион 3 000 долларыға тен тауар экспорттаған бұл 2018 жылдың қаңтар сәуір айларындағы көрсеткіштен 3,8%-ке аз. Есесіне импорт көлемі шамамен 2%-ке артып, 4 миллиард 260 миллион, 500 мұн ақыш долларына жеткен Қазақстанның Еуразия экономикалық ұдақ елдерімен сұртқы сауда айналымының басым бөлігі Ресей Федерациясының өлесіне түсіп отыр 92 бүтін 16%. Кейінгі орындарда Қырғыз Республикасы 4 бүтін 11%, Беларусь Республикасы 3 бүтін 12 және 0 бүтін 11% пен Армения Республикасы отыр. Сонғы 5 айда елімізде 114 709 000 тенгеге тен 16 921 көлік шығарылған. Бұл тұралы Қазастандық автобизнес қауымдастығына сілтеме жасап, Қазақпарат агенттігі қабырлады. Аталған кезеңде 15 мыңнан астам жеңіл көлік, 495 жүк көлігі, 404 автобус, 270 тіркеме және өзгіде мамандандырылған 19 техника құрастырылды. Ал өткен жылдың алғашқы 5 айында елде 71 миллион 520 мын тенгеге 11 көлік құралы шығарылған боладын жыл басынан бері қазақстандықтар 14300 отандық көлік сатып алды қазақстанда құрастырылған автомобильдердің сатылымы 41%-ке процентке артты сонымен қатар жалпы нарықтық өсім тек 19%-ке ұлғайған осылайша mate Қазақстан qazakhstan өнімдерінің нарықтағы үлесі алпыс процентке жуықтайды биылғы жылғы үлес өсімнің негізгі қозғаушысы ұлттық банктің жеңілдетілген автонесиелендіру қаржыландыруды арттыру шешімі болды нәтижесінде қазақстанда құрастырылған кореялық маркаларға сұраныс артып отыр дейді қазақстандағы автобизнес қауымдастығының вице президенті анар мақашева енді отандық қор биржасындағы соңғы сауда саттық нәтижесі бойынша ақыш доллары 62 екі арзандап 383 жүз 43 үш теңге шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 384-385 сексен теңгеге сатып алуға болады Жансай мендегі жаңалықтар осындай сөз тізгіні өзіңізде рахмет Мерлан, естеріңізге сала кетейік экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесім Мерлан алтынбек